Алейкум, достар, сіздермен бірге мен, бұл Абзал, достар. Короче, қалайсыңдар? Иә, бүгінгі видеода біздер дейді Укради, Роблокстағы Укради Брейнрот деген ойынды ары қарай жалғастыратын боламыз. Видео ұнаса, лайк басып, каналға подписаться басуыңызды алып кет. Достар, мынаны қараңдар, біздер дейтін кеше эвент болды. Сол кезде мен қатыса алмай қалдым, өкінішке орай. Бірақ 12-ден кейін тұрдым и содан кейін қарап қарасам, жоқ, бітіп кетті. Ух, бля. И, достар, мынаны қараңдар, мынау кім десеңіздер, достар, бұл менің екінші аккаунтым, Пашок 974 деген. Бұл менің екінші аккаунтым, достар. Так, айтпақшыдай, блин. Брейнрот сыймайды екен ғой маған. Тралалита, тралала. Кешір мені. Дейміз, жасап жіберейік, достар. Блин. Да, блин, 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 блин. Что там, достар, что там? Достар, что там? Еба, та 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 та, сахур келе жатыр екен, алып алайықшы. Ta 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 sahur. Көресіңдер қазір өздерің. Так, енді, короче, біз кіреміз да. Қазір мынаны алып алатын боламыз, достар, мынаны қараңдар. Бұларды, достар, адамдардан ұрлап кетті. Los bombinitos. Мына қараңдар, үш шөжек па бірдеңе екен ол. Бом-бомбини гузенидің балалары ма, кім біледі, достар. Бірақ тралалита тралаланы сатқаным, достар, менің ойымша, дұрыс болды деп ойлаймын. Өйткені ол 125 ақ мың береді, қараңдар, мынау 200 мың береді. Мына қараңдар. Ballerino Lolò. Балерина лололо дейді. Қазір біз Сахур Фэмили деген жасайтын боламыз. Ютубтан қарап алдым мен. Так, бізде брейнроттар бар соны істеуге. Так, күте тұрыңдар енді. Так, бір минут. Все. Так, дауыс естіліп жатқан шығар, достар, сіздерге. Енді кеттік, ал. Соны жасаймыз, достар. Сахур Фэмили. Мен алдымен базам жауып алайыншы, қазір бір хейтерлер кіріп тағы да деген. Мынау 3 миллиард дейді ғой, ебать. Маған әлі 7 триллион керек қой, достар, маған көмектесіңдер. Маған бұдан да мықты брейнроттар керек қой. Так, енді кеттік, ал, Сахур Фэмили жасаймыз. Так, Сахур Фэмили жасауға менде орын жоқ екен ғой. Блин, орын бар болу керек еді, блин. Әйтеуір алуға болмай ма? Блин, болмайды екен. Онда Один дин дин донды, достар, біз деген екінші аккаунтыма беріп қояйын, достар, қазір. Өзімнің доступ алып беріп қояйын, достар, доступымды. Так, доступты берейік. Аха. Аха, енді Один дин дон донды ұрлайық, достар, қазір күте тұрыңдар. Мен ойнаған ыңғайсыз, короче. Так, Один дин дон донды өзіме алып алайын. Odin din din dun. Так. Мхм. Енді, достар, жасаймыз ананы, не, Сахур Фэмилиді. Giraffa celeste. Ебать! Еба, достар, мына қараңдар, кім келе жатыр? Жирафа Селестре. Келе жатыр, достар. Бұл менің екінші аккаунтыма перерождениеға керек болып еді, ебать, бері кел. Giraffa celeste. Не қарап тұрсыңдар, ей? Каналға подписаться еттіңдер ма? Мен етпесеңдер деп. Ұшып жіберейік та. Еба, қаншаға дейін ұшып жібердім. Так, бізде енді перерождениеға керек 250 миллиард. Ал менде 180 миллиард бар. Екінші аккаунтымда. Жасайық енді ана Сахур Фэмилиді. Жирафа Селестре. Дейді ғой. Так, енді біздер та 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 сахур емес, те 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 сахур олар. Tetete sahur. Стол енді жасалмай сияқты, не? Ұрлап бара жатқанда жасалынбайды, иә? Достар, бұны біз базамызға апарып қойып жасайық. Так. Сол шын ба екен, достар? Мен тексерейін деп көріп жатырмын, достар. Эксперимент, что ли? Эксперимент, что ли? Так. Мхм. Енді, достар, осыны бүйтіп қоямыз. Екінші аккаунтымен ойнаймын, достар. Қазір күте тұрыңдар. Так, міне, көріп тұр ма, достар? Бүйтеміз, бүйтіп қойып алайын телефонымды. Так, енді базаны жауып қояйық. Естіліп жатқан сияқты, иә, достар, сіздерге. Так, енді осыны алайық та, бір біріміздің үстімізге тұру керек екен. Давай. Шыға ма, достар? Шықпай тұр ғой жата. Шықпай ма, не? Тоқтаңдаршы. Мұны бүйтіп көрейік, достар. Мынаны алдына тұрып көрейікші, ал, алдына. Міне, осылай и осылай. Аха, енді үстімізге қойып көрейікші. Болады, шығады ғой. Қалай шықпайды ол? Өтірік па, не, достар, өтірік па, не? Ой, ё-моё. Дай. Ал. Ал енді, достар, көрейік. Не шықпайды? Секіріп тұрайықшы, достар. Шықпай ма, достар? Блин, шықпай ма? Ей, шығу керек. Шығай, Сэмми, шығаршы. Керек болып жатыр маған. Блин, шыға алмайтын сияқты ғой мынау. Болды, достар, онда шықпайды бұл эксперимент, достар. Бұл эксперимент өтірік. Так, мына жирафа Селестрені өзім базама алғым келіп тұр да. Неге десеңіздер, достар, бірінші мына екінші аккаунтыма ақша жинап алу керек қой. Так, содан кейін 1 триллион керек болады оған да. Так, енді апарып қояйық, достар. Осыны сен сатып жібере салайық енді. Амал жоқ. Так. 2 миллиард, 2 миллиард. Так, или, достар, короче, менің ең бай, ой, ең бай деп ең мықты брейнротым бар. Ол, достар, біздерде Самини Спайдерини бар. Тоже 2 миллион береді. Секундына. Содан кейін соны, достар, соны істеп қарайық. Ол көп беретін шығар. Солай, көп жеткізіп беретін шығар Самини Спайдерини. Так, мына жақтағы ақшаларды жинап алайық, достар. Мынаны қараңдар, мынау 2 миллиард дейді. Әлі 2 триллион болған жоқпыз ғой. Ебай, қандай қиын, иә, достар. Так, енді мына үстіндегі Самини Спайдерини, яғни 48 миллион беріпті. Мынау болса 5 миллиард қана беріпті. Ой, 48 миллион емес, 48 миллиард дегенде. Еба, достар, 2 триллион болдық. Бізге әлі 5 триллион керек. И содан кейін, 7 триллионнан кейін 35 триллион и турбо 3000 керек екен. Ана Сатурбо Тремила дей ма? Короче, аты кім еді? Ана кім? Туй, омая, есіме түспей тұр ғой. Ана пойыз керек екен. 35 триллион дейді. Одан да өтеміз, достар. Так, енді, достар, мен өзім неме, короче, осы жақта тұра тұрамын, достар. Неге десеңіздер, ана Самини Спайдеринен де алып алайын. Ол көп береді тоже. Соны алып, достар, ана не істеу керек? Так, аха. Осыны алайық. Так, енді өзімнің базама апара жатырмын. Вау, вау. Көріп тұрсыңдар ма мені, достар? Міне мен. Міне, достар, 2 миллион беретін Самини Спайдерини. Осыны алып кеп қоямыз. И кімді әкелейік? Ана капучино балерина кім? Эспрессини Синора, иә, айтпақшы. Осыны алып қойып қояйық, бұл да көп береді. Так, енді, достар, осыны алайын да мен базамнан шығып, ой, мына екінші аккаунтымды шығарып жіберейін телефон приватный серверден. И осы приватный серверді алғаным жақсы болды. Әйтпесе деген қырылып жататын едік. Ал, достар, ой, мен екінші немді, екінші базамды, достар, неден шығарып жіберейін. Так, бүйтеміз. И мынаны басамыз, достар, қараңдар. Жоқ болып кетеді сразу. Аңғарай. Ебай. Енді, достар, көп уақыт керек болады. Так, енді мен өзімнің аккаунтыммен ойнайын құрсын енді қасқа. Самини Спайдериниден айырылып қалдық. Бірақ, достар, менде тағы да бір төбемде Самини Спайдерини бар. Ол да тоже көп береді. Дегенде 375 мың береді. 375 мың мынадан да аз. Маған одан да өте қымбат қымбат брейнроттар керек болып жатыр. Так, дук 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 деген шығыпты ғой. 3 Матео керек. Менде бір-ақ Матео родной. Оны өзім бермеймін мен. 200 мың теңге береді. Экстинч балерина дейді. Блин, достар, енді экстинч балерина келмейді. Неге десеңдер, оны алып тастады енді. Так, енді қазір жанарат, достар, жанарат, ебай, Рейно, Хатриничино дейді. Достар, қазір жанаратын болады. Күтіп тұрайық, достар. Не жанара деген? Ана тауық бар ғой, тауық қаншадан береді екен? Мыңнан бере ме екен? Тауықты бір жерден көрдім мен, по идее. Так, и содан кейін дук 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 деген жаңадан шыққан секретный секрет көрдің? Алтеу мынау секрет, достар, мынау 100% секрет. И оған екі каркер каркуркур деген стол керек екен, екеу керек екен. Блин, оны, достар, ивентте оны не істеуге болады? Төрт, үш, достар, жанарат, екі, бір, нөл. Е, башыммен өзгерді. Міне, достар, міне, осындайдың, міне, міне, осындай бар ғой, поищи. Осының 3000-ы керек, мынау 4000 деп тұр. Оны жасауға менде екі жирафа селестра керек екен и екі турбо керек. Менде турбо вообще болмаған, достар. Так, енді бізде сағат деген 1-ден кетті уже, достар. Бұл видео деген 1-де сал неді. Так, 1-де түсірсем, 2-де саламын. Неге десеңдер, монтаждайды анау мынау, мен монтаждамай сала беремін, достар. И, достар, осымен видео аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, каналға подписаться басыңыздар. Сіздермен бірге мен бұл мен Абзал, достар. Сау болыңыз.